Биыл облыс аумағында көктемгі егіс науқаны уақытылы басталады. Бұл жұмыстарға су тасқынының салдары да еш кедергі келтірмейді. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің алдында есеп берген облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастарының басқармасының басшысы Кенеш Әлімжанов осындай мәлімдеді. Өткен жылы бидайлары суда қалып, шаруалардың біраз әуре сарсанға түскені есімізде. Биыл бұл мәселе қайталанбайды. Тұқым қоры жеткілікті, сапасы да жақсы. Алаңдауға еш негіз жоқ, деді Кенеш Әлімжанов. Облыс аумағында тасқын судың астында қалған алқап жоқ. Тек кей жерлерде алқаптарға апарар жолдардың зақымданғанын рас. Оның өзін көктемгі егіс науқаны басталғанша ретке келтіреміз, деп сендірді басқарма басшысы. Таких фактов у нас нет. Мыңдаған гектар алқап су астында қалды деген факты бізде тіркелген жоқ. Көктемгі егіс науқанын уақытылы бастауға ешқана кедергі жоқ. Тек жол төсендері зақымдаған жерлерді техника қиын болмау үшін қысқы мерзім ішінде жөндеп ретке келтіру керек. Басқа мәселе жоқ. Егіс науқанын уақытылы бастаймыз деп мен 100% сеніммен айталамын. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді тұқыммен қамтамасыз ету өзекті мәселенің бірі. Биыл жергілікті аграрийлерге 537 мың тоннаға жуық тұқым қажет. Осыған орай жыл басынан бері облыс аумағында тұқыммен айналысатын субъектілерден Қазақстанның басқа өңірлерінен, Ресей Федерациясы мен Еуропа елдерінен шамамен 30 мың және будан тұқымдардың 10 мың тоннасы сатып алынды. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер тұқымдық материалдарды жаңарту жұмыстарын жалғастырды. У нас на сегодняшний день работает дорожная карта. Былтырғы жылғы субсидиялардың барлық түрлері бойынша қарыздары аграрийлерге толық өтелді. Бізде ауыл шаруашылығы министрлігі әзірлеген жол картасы бар. Онда көрсетілген барлық индикаторларды жүзеге асыру үшін қосымша қаражат қажет. Сондықтан осы жылғы ауыл шаруашылығы министрлігіне 73 миллиард теңге субсидия алуға өтініш бердік. Осы қаражат түскеннен кейін және аграрийлердің өтінімдерін ескере отырып бәріне де субсидия береміз. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өңірдегі ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілері 70,2 миллиард теңгеге 2200-ге жуық техника сатып алған. Осылайша ауыл шаруашылығы техникасы 5,5%-ке жаңарды. Ал осы жылдың үш айында 8,8 миллиард теңгеге тағы 248 техника сатып алынған. Мал шаруашылығына қысқаша ғана тоқталған Кенеш Әлімжанов топан судың кесірінен Бұланды ауданында мал өлімі тіркелгенін растап, төрт түлік иелеріне шығымның толық мөлшерде өтелетінін жеткізді. Фариза Асылбекова, Жүрсін Өмірзақ, Бекжан Төлебек, Көкше ақпарат.